أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم حرمة جماعات الله سبحانه وتعالى بغنغا توي تويغا بيليكي برسن إن شاء الله يكي شاسقا بخت برسن الله سبحانه وتعالى يكي ونجخصلق مسند قصب екеуінің ізгі салиқалы ұрпақтарын тарауын нәсіп етсін. Алла тағалам бұл отбасыға бұл шаңыраққа әрқашан қуаныш сыйласын. Баршаңыздың бұл отбасыға жасаған дұға тілектеріңіз Алла тағалам қабыл етсін. Баршамызға белгілі бұл той. Әрбір ата-ана өзінің ұлын үйлендіргенде, өзінің қызын ұзатқан уақытта әрине бұл қуанады. Бұл адам баласының өміріндегі бір қуанышты сәттерінің бірі. Алла субханаһу ва тағала осындай қуанышты сәттерін көп қылсын. Жалпы дінімізде ер азамат пен қыз азаматтары бір-біріне қарауға, бір-біріне сөйлеуге болмайды. Алайда Алла субханаһу ва тағала бізге осы үйлену арқасында жанұя құрып, отбасы құрып, ұрпақ сүйуге не қылды? Рұқсат етті. Қазақта сөз бар, отан отбасыдан басталады. Отан отбасыдан құралады дейді. Бұл отбасы деген нәрсе адам баласының өмірінде ең маңызды нәрселердің бірі болып есептеледі. Мынау пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады ғой. Адам әйелге үйленген уақытта төрт нәрсесі үшін үйленеді. Біріншісі, адам бала әйелдің тегі үшін үйленілсе, екіншісі әйел баласының мал дүниесі үшін үйленіледі дейді. Үшінші нәрсесі әйел кісінің сұлулығы үшін үйленіледі дейді. Ал төртінші нәрсе қыз баласының діні үшін үйленіледі дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Төртіншісін таңдаңыздар, имандысын таңдаңыздар, берекелі боласыздар" дейді. Қолдарыңыз берекелі болады дейді. Былай қарайтын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям иманды салихалы жар таңдауға бізге неғып жатыр, нәсихаттап, өсиет айтып жатыр. Өйткені бағана айтқандай, бұл біздің отбасы өмірімізде ең маңызды нәрсе. Егер де біз жақсы адал жарға үйленетін болсақ, онда одан кейінгі біздің өміріміз әдемі болады. Одан кейінгі біздің өміріміз жақсы болады. Қазақ айтады ғой, ер азаматтың атын әйел шығарады, немесе ата шығарады дейді. Былай қарайтын болсақ, ер азаматтың өмірінде бұл әйел жары бұл өте маңызды, өте жоғары рөл ойнайды. Қазақта және бір сөз бар: ерді ер қылатында, ерді жер қылатында әйел дейді. Қарап тұратын болсақ, адам баласының негізгі өміріне әсер ететін бұл әйел зат екен, бұл отбасы екен. Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйелдің имандысын таңдаңыздар, қалған өмірлеріңіз әдемі болады деп жатыр. Және пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады ғой, кімнің әйелі иманды болатын болса, оның дінінің жартысы толыпты дейді. Қалған жарымын өзі толтырсын дейді. Әл-Мәруа Алла Тағаланың қонақтарына жүйелі әрі сапалы қызмет көрсету біз үшін үлкен абырой.